Шығыс Қазақстанның Көкпекті ауданында шағын және орта бизнес қарқынды дамып келеді. Атап айтқанда Самар және Миролюбов ауылының жас кәсіпкерлері өз ісін ашып, халықты жұмыспен қамтып отыр. Олар аймақтық кәсіпкерлер палатасының 100 жоба атты анықтама кітабы арқылы жұмысын дөңгелетіп әкетті. Бизнес жобалар жинағы өз кәсібін ашуға ниет білдірген әр азаматқа көмек қолын созуда. Бұл Миролюбовка ауылын нанмен қамтамасыз етіп отырған жалғыз наубайхана. Бұрын ауылға ас атасы көрші ауылдан тасымалданып келген. Жас кәсіпкер Ләззат Құдайбергенова жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша 5 жылға 7% жылдық мөлшерлеме бойынша 2 миллион теңге несие алған. Ол облыстық кәсіпкерлер палатасының 100 жоба атты анықтамалығының көмегіне сүйене отырып, өз ісін бастап кетті. Я хотела бы, конечно, чтобы мне расширился. Болашақта кәсібімді кеңейтіп, қосымша кондитерлік цех ашу ойымда бар. Әсіресе мектепке тәтті тағамның алуан түрін дайындағым келеді. Наубайханада күндізгі және түнгі ауысым бойынша 4 адам жұмыс істейді. Жас кәсіпкер несиеге берілген қаражатқа үй сатып алып, жөндеу жұмыстарын жүргізген. 1,5 миллион теңгеге құрал жабдық сатып алған. Қызметкерлердің жалақысы да жақсы. Тәулігіне 300 бөлкі нан шығарады. Еңбек етем деген адамға жұмыс табылады дейді ауыл халқы. Жұмыс орны көп ашылып жатыр. Үйде отырғанша зарплата аламыз деген секілді бәрі талпыныс бар енді жас істеймін деген жастарға. Ал бұл Көкпекті ауданының Самар ауылындағы тұшпара дайындайтын цех. Қамыр илеу жаю жұмыстары толық техниканың көмегімен жүзеге асырылады. Мұнда кезінде аспазшы болған 4 жұмысшы еңбек етуде. Елімізде кәсіпкерліктің дамуына жан жақты қолдау көрсетіліп жатқанына олар да дән риза. Благодаря президенту нашей страны. Елбасының арқасында біздің шағын және орта бизнес дамып келеді. Сондықтан өз ісін бастаймын деушілерге қорықпай несие алып, халықты да жұмысқа тартқан жөн. Бір ғана Көкпекті ауданда 100 жоба анықтамалығының көмегімен 20 жоба қолға алынған. Оның 8-і қазір жұмыс істеп тұрса, ал қалған 12-сі жыл соңына дейін жүзеге аспақ. Все идеи. Есе проблемы. Барлық тың жобалар мен мәселелер ауылдан басталады. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы арқылы бизнеске бет бұрғандар өте көп. Мемлекеттен үлкен қолдауға ие болып жатырмыз. Кәсіпкерлер дән риза. Шағын және орта бизнеске мемлекет тарапынан барынша қолдау көрсету еліміздің алдындағы негізгі міндеттердің бірі. Бұл ретте ауданда кәсіпкерлерге тегін сервистік қолдау көрсету ісі де жақсы жолға қойылған. Зәуре Елдарқызы, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстаннан.